Ювентус футбол клубы 30 миллион евроға Криштиану Роналдумен қоштасуға дайын екен жеткізді. Бірақ әлі күнге дейін шабуылшыға нақты ұсыныс түспеген. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері болса, оны Мадридтік Реалға немесе Манчестер Ситиге, ПСЖ мен Манчестер Юнайтедке ауысуы мүмкін деп жарыса жазып жатыр. 36 жастағы португалиялық шабуылшы күні кеше осы сөздерге қатысты әлеуметтік желіде өз ойын білдірді. Мені танитын кез келген адам футболға деген сүйіспеншілігімнің қандай екенін жақсы біледі. Реал Мадрид менің өмірімдегі ең ерекше команда. Ол жерде тарихым жазылды. Жанкүйерлер де мені ұмытпайды деп ойлаймын. Соңғы кездері барлығы мені түрлі футбол клубтарына ауысу мүмкін деп жазып жатыр. Бірақ ешкім нақты ақпарат бере алмай отыр. Егер қандай да бір келіссөздер болып жатса, мен өзім хабарлаймын. Ал басқа ақпараттардың жалған екенін жеткізгім келеді. 2024 жылы Парижде өтетін Олимпиада ойындарының бағдарламасынан биыл тамашалаған карате, бейсбол мен софтбол жарыстары алынып тасталды. Есесіне брейк-данс енді. Бұл аяқты қимылдатып, басы мен арқасы арқылы айналу сияқты спорттық элементтерді қамтитын би түрі. Мұнда спортшылардың өнері бірнеше критерийлер бойынша бағаланады. Олар техника, стиль, жылдамдық, күш, ырғақ және ептілік. Алғаш рет брейк-данс 2018 жылы Буэнос-Айресте өткен жасөспірімдер олимпиадасының бағдарламасына еніп өз жеңімпаздарын анықтаған еді. Енді ол 2024 жылға Париждегі жазғы ойындардың бағдарламасына ресми түрде еніп отыр. Футболдан Қазақстан Кубогының қалған ойындары танымал спорт журналисі Амангелді Сейітханды еске алумен басталады. Күні кеше ғана өткен Ордабасы мен Қызылжар арасындағы матчта доп 1 минуттық үнсіздіктен кейін тебілген еді. Финалдық кезеңдегі 4 ойында дәл осылай басталмақ. Айта кету керек, қазақ футболының дамуына өз үлесін қосқан спорт журналисі, комментатор Амангелді Сейітхановтың ұлы Ерасыл Сейітханов бүгінде Қызылжар командасында өнер көрсетеді. Қазақстан Кубогының алғашқы матчтары 21 және 22 тамызда, ал қарымта ойындар тура бір айдан кейін болады. Турнир 28 қарашаға дейін жалғасады. Александр Винокуров Астана велокомандасының спорттық жетекшісі міндетін қайта қолға алды. Енді ол спортшылар мен қызметкерлердің жай-күйінен бөлек жобаның келешектегі жоспарларына да жауап береді. Бүгінде Астана клубы әлемдік велоспорттың жоғары лигасының 17 маусымына дайындалып жатыр. Жақын арада келісімшарттар ұзартылып, командаға жаңа велошабандоздар қосылады. Әуесқой бокстан әлем чемпионы Қайрат Ералиев кәсіпқой спортқа бет бұрды. Мұндағы алғашқы қарсыласы да белгілі болды. Ол 33 жастағы өзбекстандық боксшы Бақыт Әбдірахимов. 4 раундқа жоспарланған жекпе-жек 22 тамыз күні Қарағанды қаласында өтеді. Айта кетейік, 30 жастағы Қайрат Ералиев әуесқойлар арасында 2017 жылы 56 келі салмақта әлем чемпионы, ал 2013 жылы қола жүлде иегері болған.